Ассалаумағалейкум, құрметті аңыз доп арнасының көрермендері, біз бастаймыз. Ямаль былай деп жауап берді: Хусанов кезекті рет рекорд жаңартып, үздік атанды. Месси Аргентина құрамасы сапында гол соғып, Роналдудың рекордына жақындай түсті. Анчелотти алдағы әлем чемпионаты туралы пікір білдірді. Сондай-ақ бұл қызықты видеода трансферлік жаңалықтар мен қауесеттер де бар. Видеоны бауырларша лайкпен қолдап, үйберіңіздер, жақсы көрілім тілеймін. Өзбекстандық қорғаушы, Манчестер Сити ойыншысы Абдуқадир Хусанов наурыз айының қорытындысы бойынша клубтың үздік ойыншысы атанды. Бұл туралы қалалықтардың ресми әлеуметтік желідегі парақшасы хабарлады. 22 жастағы қорғаушы дауыс беру нәтижесінде жартылай қорғаушылар Родри мен Жереми Докуны басып озды. Бұл Хусановтың екінші жүлдесі. Осылайша, ол Апылда өнер көрсететін азиялық футболшылар арасында рекорд орнатты. Бұған дейін ол қаңтар айында да команданың үздік ойыншысы атанған болатын. Өткен айда Хусанов барлық турнирлерде 6 матчқа қатысып, оның 5-еуінде негізгі құрамда алаңға шықты. 22 наурыз күні ол Манчестер Сити сапындағы алғашқы жүлдесін жеңіп алды. Команда Англия лигасы кубогының финалында Лондонның Арсеналын 2-0 есебімен жеңді. Футболшы алғашқы минуттардан бастап алаңға шығып, толық матч өткізіп, командасына қақпаны құрғақ сақтауға көмектесті. Өзбекстан құрамасының ойыншысы Манчестер Сити сапында 2025 жылдан бері өнер көрсетіп келеді. Ол ағылшын клубына Ланс клубынан 40 миллион еуроға ауысқан. Осы уақыт ішінде ол барлық турнирде 39 матч өткізіп, 1 гол соқты. Сондай-ақ Абдуқадир Хусанов Манчестер Сити бас бапкері Хосеп Гвардиола туралы өз пікірін білдірді. Мен Гвардиолаға өте ризамын. Ол маған көп уақыт бөліп, ойынның әрбір деталін түсіндірді. Біз біртіндеп жұмыс істеп жатырмыз. Ол мені асықтырмайды және маған уақыт керек екенін түсінеді. Бұл менің мансабымдағы ең үздік бапкер шығар. Ол әр ойыншыға уақыт бөліп, өз тәжірибесімен бөліседі. Оның қол астында Манчестер Сити әрқашан биікте болады. Ал мен футболшы ретінде дамып, одан әрі өсе түсемін. Менің дамуым көп жағдайда соған байланысты. Ол маған сенді. Сондықтан әлемдегі ең мықты лигалардың бірінде жақсы нәтиже көрсетіп жүрмін, деді Хусанов. Бұл сөздерді клубтың ресми сайты келтіреді. Барселона клубының Манчестер Юнайтедтен жалға алынған шабуылшы Маркус Решфордты 30 миллион еуроға сатып алу мүмкіндігі аяқталды деген ақпарат шындыққа сәйкес келмейді. Бұл туралы Манчестер ивенің журналисті Рич Фей хабарлады. Бұған дейін каталондық клуб бұл мүмкіндікті жіберіп алды деген ақпарат тараған болатын. Алайда қазір Ла Лига командасы қаласа, бұл келісімді әлі де іске қосалатыны айтылуда. Ағылшын клубы алдағы жазда Решфордпен толықтай қоштасуға болады деп сенімді. Ағымдағы маусымда Решфорд барлық турнирде 39 матчқа қатысып, 10 гол және 13 нәтижелі паспен көзге түсті. Челси жартылай қорғаушысы Энцо Фернандес өзіне ерекше әсер қалдырған екі ойыншыны атады. Тони Кроос Реал мен Челси арасындағы Бернабеуде өткен матчта керемет ойнады. Ол керемет болды. Лука Модрич те сондай, деді Фернандес әлеуметтік желіде. 25 жастағы аргентиналық бұған дейін 2026 жылғы әлем чемпионатынан кейін Челсиден кету мүмкіндігін қарастыруға дайын екенін айтқан еді. Соңғы уақытта бақ Фернандесті Мадридтік клубқа ауысуы мүмкін деген ақпаратпен байланыстыруда. Трансфермаркт порталы оның бағасын 90 миллион еуро деп бағалайды. Ойыншының Челсимен келісім шарты 2032 жылдың ортасына дейін жарамды. Бразилия құрамасының бас бапкері Карло Анчелотти 2026 жылға алдағы әлем чемпионатына қатысты өз эмоцияларымен бөлісті. Еске сала кетейік, бұған дейін Карло Анчелотти бапкерлік мансабында ұлттық құрамаларды жаттықтырмаған еді. Мен әлем чемпионаты алдында ешқандай толқу сезінбеймін. Мен бақыттымын, мотивациям жоғары, өзіме сенімдімін және сабырлымын. Біздің команданың құрылымы жақсы, атмосферасы керемет, бәрі үйлесімді жұмыс істеп жатыр. Біз тынышпыз, дейді Анчелотти. Бұл сөздерді инсайдер журналист Фабрицио Романо келтіреді. Әлем чемпионаты алдағы жазда ақш, Канада және Мексикада өтеді. Бразилия құрамасы топтық кезеңде Марокко, Гаити және Шотландия құрамаларымен ойнайды. Достар, сіздер қалай ойлайсыздар? Әлем чемпионатын кім жеңеді? Өз топ 5 нұсқаларыңызды осы видеоның пікір бөліміне жазыңыздар. Францияның PSG клубы Мадридтік Реалдың жартылай қорғаушысы Эдуардо Камавингаға қызығушылық танытып отыр. Бұл туралы Тадафидадекс хабарлайды. Француз клубы маусым аяқталғаннан кейін ойыншыны сатып алу мүмкіндігін қарастыруда. Бұған дейін Камавинганың кандидатурасы Лондонның Арсенал клубына да ұсынылғаны хабарланған болатын. Ағымдағы маусымда
Камавинга барлық турнирде 33 матч өткізіп, 2 гол және 1 нәтижелі паспен көзге түсті. Ойыншының клубпен жасасқан келісім шарты 2029 жылдың жазына дейін жарамды. Трансмаркет мәліметі бойынша, оның нарықтық құны 50 миллион еуроны құрайды. Ливерпуль клубының бас бапкері Арне Слот шабуылшы Мохамед Салахтың болашағы туралы пікір білдірді. Салах нағыз аңыз, алдағы апталар мен айларда ол клубтағы мұрасын одан әрі нығайта түседі деп үміттенемін. Біз ерекше жетістік үшін күресті жалғастырып жатырмыз. Ол бұл клубтан мәңгілік аңыз ретінде кетеді. Себебі соңғы жылдардағы жетістіктеріміздің көп бөлігі оның еңбегінің арқасы. Салах гол соқты, нәтижелі пастар берді. Жанкүйер ретінде мен оның, сондай-ақ Садио Мане мен Роберто Фирминомен бірге құрған шабуыл үштігін бақыладым. Бұл үштік әлі күнге дейін есте, және бұл орынды. Ал мен онымен жұмыс істей бастағанда, бұл оның статистика жағынан ең үздік маусымы болды ма, білмеймін, бірақ ол керемет маусым өткізді. Себебі Салах ең көп гол соғып, ең көп нәтижелі пас берген ойыншы болды. Мұндай көрсеткіш кез келген апыл ойыншысы үшін сирек кездеседі. Салах бұл клубтан сөзсіз аңыз ретінде кетеді деді Слот. Бұл сөздерді Суи Спортс келтіреді. Аргентина құрамасының шабуылшысы Лионель Месси жуырдағы жолдастық матчта Замбия қақпасына гол соқты. Аргентиналықтар 5-0 есебімен жеңіске жетті. Ал 38 жастағы Интер Майами ойыншысы екінші голдың авторы атанды. Осылайша, Месси өз мансабында 40 түрлі ұлттық құрамаға гол соққан. Бұл туралы FIFA World Cup Stats хабарлайды. Бұл көрсеткіш бойынша, рекорд Криштиану Роналдуға тиесілі. Ол, Португалия құрамасы сапында 48 түрлі қарсыласқа гол соққан. Лионель Мессидің Аргентина құрамасындағы дебюті 2005 жылы болған. Қазіргі таңда оның еншісінде, ұлттық құрама сапында 198 матчта 116 гол бар. Роналду наурыз айындағы ұлттық құрама жиынын жарақатына байланысты өткізіп алды. Испания құрамасының және Барселона клубының шабуылшысы Ламин Ямаль Египет құрамасына қарсы өткен жолдастық матч кезінде 0-0 испан жанкүйерлерінің мұсылмандарға қатысты айтқан ұрандарын сынға алды. Мен мұсылманмын. Барселонадағы стадионда бір сөз айтылды. Мен оның қарсыласқа бағытталғанын түсінемін және маған тікелей қатысы жоқ екенін білемін. Бірақ мұсылман ретінде мұны құрметсіздік және орынсыз әрекет деп санаймын. Барлық жанкүйерлер ондай емес екенін түсінемін. Бірақ осындай сөздер айтатын адамдар дінді мазақ ретінде қолдану арқылы өздерінің надан әрі нәсілшіл екенін көрсетеді деді Ямаль. Футбол бұл қуаныш пен қолдау үшін, адамдарды олардың кім екені немесе неге сенетіні үшін қорлау емес. Соған қарамастан, бізді қолдауға келгендердің барлығына рахмет. Әлем чемпионатында кездескенше деп жазды Ямаль өз парақшасында. Ойын Барселонада өтті. Матчтың шамамен 20 минутында жанкүйерлердің бір бөлігі секірмеген осындай деген ұран айта бастады. Кейбір көрермендер осы ұранға ілесіп секіре бастады. Достар, Ямальдың осындай жауабы үшін лайк басуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға бейбітшілік, амандық және жақсылық тілеймін. Каналымызға жазылып, видеоларға лайк басуды ұмытпаңыздар. Бұйырса, ертең тағы кездесеміз.